Әзірге Дубайда қамауға алынған 13 қазақстандықтың үшеуі Оралдың тумалары екені белгілі. Олардың бірі Асылбек Шукранов 6 жыл бұрын Дубайдан Қазақстанға көлік жөнелтумен айналысатын фирма құрып, сонда тұрады. Екінші ұсталған Назарбек Қапашев сол фирмада істейді. Бүгін олардың туыстары қандай да бір ақпар білмек болып, Астанадағы консулдыққа келді. Солардың құқығын енді мемлекетіміз қорғамасаңда кішкентай сәбилерімізді қазақтың балдарын жылатып қойып, неге отырамыз біз соншама? Сол үшін мен келіп отырмын. Үшінші оралдық Қуаныш Өтешевтің әкесінің айтуынша, ол қазанның 23 күні жүкті әйелімен 6-2 жарым жасар және 7 айлық баласымен Дубайдағы жақындарына қыдырып барған. Қарулы 7-8 кісі келген, бірақ ешқандай служебный удостоверение ештеңе көрсетпей, полицияның формасы жоқ. Күйеу бала есік ашуға шыққанда балам бірге шығады ғой қасында. Екеуін де сол жерде еденге құлатып, сосын үйдің ішін шағындап тінтіп, былай процессордың, компьютердің үйдегі балалардың айпатын, сосын балалардың мультфильмдер жазылған дискілерді алып кеткен. Қамауға алынғандардың туыстары олардың не себептен ұсталғанын білмей отыр. Дубай полициясы да қазақстандықтардың не үшін ұсталғаны туралы ешқандай мәлімет бермеді. 4 күннен бері тұшымды ақпарат болмағандықтан қамаудағылардың туыстары Астанадағы консулдықтан жауап іздеген еді. Біліп береміз, біліп береміз дейді, білмеймін, ешқандай ештеңе тұжырымды ответ жоқ. Бұл аралықта кейбір ақпарат құралдары ұсталғандардың медреседе оқығандары туралы, олардың діни жікшілдік ісі бойынша күдікке ілінуі мүмкін екені жайлы жаза бастады. Біріккен араб әмірліктеріндегі елшілік әзірге үнсіз. Дубайдағы Қазақстан елшілігінің консулдығы да мардымды жауап бере алмай отыр. Бұл істі дипломаттар айналысады. Бұл менің Дубайда тұтқындалған қазақстандықтардың қандай кінәсі болуы мүмкін деген сұрақ бүгін көпшіліктің көкейінде. Туыстары Асылбек Шукранов пен Назарбек Қапашевтің намаз оқитынын айтады. Алайда оларды Сириядағы қазақ жихадшыларымен байланыстырудан аулақ. Жоқ, ондай ештеңемен байланысы жоқ. Оны телевизордан естідік қой енді. Бірақ мынандай болады, осылай тексеріс болады, қамап тастайды деп ойымызға келген жоқ. Енді ойымызға келіп ондай жағдай болып ескертіп, Қазақстанның азаматтары шетелге осындай елдерге шықпаңыздар деп ескертсе, біз жібермейміз ғой балаларымызды. Ұсталғандардың жақындары енді сыртқы істер министрлігіне хабарласпақ. Әзірге бұл ведомство 4 күн өтсе де тым-тырыс отыр. Қамаудағы қазақстандықтардың жақындары ең алдымен құқықтық көмек беруді сұрайды. Өйткені Біріккен араб әмірліктерінде ұсталғандар жүгінетіндей құқық қорғау ұйымдары жоқ болып тұр.